Ал, кел тамағыңды жинып тастап қараңыз. Гүлнұр Қуанбаева төрт балалы әйел. Отбасымен Атырау іргесіндегі уақытша баспананы паналап отыр. Келіншектің туа бітті мүгедектігі бар. Кейде аяқ-қолы жансызданып құлап қалады. Жұмысқа жарамайды. Тұрмысы қиын шаңырақ туыстарымен тұруға мәжбүр. Отбасымызда 11 адам. Енемнің өз отбасы, мен өз отбасым. 11 адам ішінде үшеуіміз мүгедектік тобымыз бар. Менің үлкен балам, қайнатам, өзім. Енемнің табыс көзі жетпейді, өзіміздің табыс көзімізді жетпейді. Алатынымыз баланың памперсі бар, сүті бар, балдардың киімі бар. Гүлнұр төрт балаға ай сайын жәрдемақы алады. Өзінің ұлы мен қайнатасының мүгедектік жарнасы да күнкөріске кетеді. Күйеуі былтыр маусымда күзетші болып жұмыс істеп жүрген жерінен қысқарып қалған. Содан бері тұрақты жұмыс таппай жүр. 2023 жылы 6 айында жұмыссыз болып қалдым. Бір айдан кейін барып жұмыссыздыққа тіркелдім. Әрекет жасадық, барлық жерлерге резюмелерін тапсырдым. Барлық жерде қазір таныс керек. Таныссыз жұмыс қалмайды қазір. Бос уақытында бала мен қызымды сабақта апарғаннан кейін таксовать етем, ол да нандыққа жетеді. Қазір Атырау облысында жұмыссыздық мәселесі күйіп тұр. Ресми дерек бойынша 2022 жылы облыста 27 мыңға жуық адам жұмыссыз ретінде тіркелсе, былтыр оның саны екі есе өсіп 42 мыңға жеткен. Биыл бір айдың ішінде тағы 7 мыңнан аса жұмыссыз тіркелген. Қазір теңіз кен орнынан және басқа да мекемелерден жұмыстан босатылып жатқандар көп. Сосын жұмыссыздар көбейіп отыр. Жұмыстан босағандарды жұмысқа орналастыру үшін ұлттық және инвестициялық жобалар аясында 30 мыңға жуық жұмыс орнын ашу биыл жоспарланып отыр. Оның 16 мыңы тұрақты жұмыс орны болады. Гүлнұрдың шаңырағында жұмысы бар жалғыз кісі енесі мұнай саласындағы сервистік компанияда еден жуушы болып істейді. Айына 150 мың теңге жалақы алады. Гүлнұр күйеуімде тұрақты жұмыс тауып алса дейді. Күйеуімнің жұмыссыз қалғанына бір жыл болды. Сол қиналып кеткеніміз сол, ауырлық маған түседі. Өйткені біз кредит төлейміз, тамақ аламыз. Паналап жатқан туыстарымыздың үйі, үйдің кезегіне тұрғанымызға 3 жыл болды. Табыс көзі кететін енемнің өз балдарына киім алады, тамақ аламыз. 2022 жылы сайлауға түсерде президент Қасым Жомарт Тоқаев 2029 жылға дейін 3 миллион 300 миллион азаматты жұмыспен қамтуға уәде етті. Бұған кейбір сарапшы күмәнмен қараған. Қазір ресми статистика бойынша Қазақстанда 500 мыңға жуық адам жұмыссыз. Былтыр елде ай сайынғы табысы 50 мың теңгеден аспайтындар саны 1 миллион 200 миллионға жетті. Бұл кейінгі 12 жылдағы ең жоғары көрсеткіш. Айнұр Сапарова, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.